Ағымдағы жылдың 21 қазанда президент Қасым Жомарт Тоқаев парламент мәжілісі депутаттарының сайлауын тағайындау туралы жарлыққа қол қойды. Орталық сайлау комиссиясының қаулысымен базалық деңгейдегі мәслихат депутаттарын сайлау тағайындалды. Жамбыл облысы әкімі Бердібек Сапарбаев төрағалығымен өткен бүгінгі жиында өңірдегі сайлауда сапалы және уақытылы өткізудің дайындық мәселелері қаралды. Айта кету керек, алдағы сайлау конституциялық мерзімде 2021 жылы 10 қаңтарда өтеді. Облыстық сайлау комиссиясының төрағасы Серғали Айдапкелов сайлау науқанының негізгі кезеңдеріне сайлау комиссияларының сайлауға дайындық пен оны өткізу жөніндегі өкілеттіліктеріне, аумақтық сайлау комиссияларының міндеттеріне тоқталды. Бүгінгі күнге Қазақстан Республикасы мәслихаттары депутаттарының сайлауын дайындау және өткізу жөнінде Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясының негізгі шаралар қабылданып, күнтізбелік жоспар бекітілді. Сол сияқты аймақта да барлық сайлау комиссияларында осындай жоспарлар қабылданды. Облыс бойынша 492 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Облыс әкімі аппаратының басшысы Қанатбек Мәдібек олардың 94,9% интернетпен, 77,2% бейнекамералармен, 93,5% пандустармен қамтамасыз етілгенін айтты. Аймақ басшысы барлық учаскелердің 100% дайындығын қамтамасыз етуді тапсырды. Аудан әкімдеріне санитарлық-эпидемиологиялық талаптардың қатаң сақталуын бақылауды қамтамасыз етуді жүктеді. Біздің өңірде 5 саяси партия тіркелген, сол партиялардың барлығына тең бірдей жағдай жасауымыз керек. Барлық жүргізілетін шаралар ашық, таза, адал жүру керек. Біздің міндетіміз осы сайлаудың маңызын халыққа түсіндіріп айту. Осы сайлау арқылы тағы да біздің халқымыздың бірлігін, өзінің мемлекетіне деген патриоттық сезімін арғырай оятып, дамытуымыз керек. Сонымен қатар сайлау процесінің жариялығы мен ашықтығын қамтамасыз ету мақсатында сайлау науқанын ақпараттық сүймелдеуге айрықша назар аударуды тапсырды. Алдағы мәслихаттар сайлауы алғаш рет партиялық тізімдер бойынша өтпек, сондай-ақ алғаш рет заңнамалық деңгейде парламенттік оппозиция секілді ұғым енгізіліп, партиялық тізімдерде әйелдер мен жастарға арналған 30% квота анықталып отыр. Бердібек Сапарбаев бақылаушыларға қолайлы жағдай жасауды, қоғамдық бақылауды күшейтуді, үкіметтік емес ұйымдарды тартуды тапсырды. Ұлдана Жұбай, Азат Байтемір, 7News.